Саламатсыздар ма, әріптестер. Мен бүгін PowerPoint-тің мүмкіндіктерін пайдаланып, білім шамы деген ойынды жасап шығардым. Ана жерге тапсырмаларыңызды жазасыздар, және оның үш жауап беріліп тұрады. Бір жауабы дұрыс, екі жауабы бұрыс жауап белгілеп қоясыздар. Енді бұны слайдшоуға қойып көрген кезде мынандай болып тұрады. Мінекей мына жерде шамның суретін мен интернеттен алып келдім. Мына жердегі бөліктерді ставкадегі фигураларды пайдаланып жасап шықсаңыздар болады. Содан кейін мінекей ойнатқан кезде дұрыс жауапты белгілейтін болсақ, міне мына жерде жасыл түске боянады және міне шам жанады. Енді бұрыс жауапты белгілейтін болсақ, мінекей ол кезде шам жанбайды, мына қызыл түске боялады жауабымыз. Мына жерде берілген бұрыс жауаптың орнын басатын болсақ, жерде беріліп тұрған жауапты басатын болсақ, ол кезде мына дұрыс жауап дұрыс болмайтын болса, онда қызыл түске боялады да шам жанбайды. Енді келесі тапсырмаға көшетін болсақ, мінекей мына жерде бұрыс жауапты жазып қоямыз. Бұрыс жауапты белгілейтін болсақ, бұл кезде қызыл түске боялады да шам жанбайды. Енді дұрыс жауапты белгілейтін болсақ, онда мінекей дұрыс жауабымыз жасылға түске боялады да мына жақта шам жанады. Сондай да келесі де бұрыс жауапты жазып қоясыздар. Мына жерге бұрыс жауап белгілейтін болса, онда қызыл түске боялады, шам жанбайды. Келесі тапсырмада да сондай мінекей. Біріншісіне бұрыс жауап жазып қоясыз, екіншісіне де бұрыс жауап жазып қоясыз, үшіншісіне дұрыс жауабымыз тұрады. Дұрыс жауапты мінекей бала табатын болса, оқушы, мінекей дұрыс жауапты белгілейміз, жасыл түске боялады және шамы жанады. Ал бұрыс жауапты белгілей болатын болса, ол кезде қызыл түске боялады және шамы жанбайды. Бұрыс жауапты тағы да белгілейтін болсақ, ол кезде де шамымыз жанбайды. Екен осылай әрі қарай көбейтіп, тапсырманың көлеміне қарай жасай берсеңіздер болады. Мыналарды қайталап, копирует етіп, бұл презентацияны жасаған кезде мынандай қылып триггерлі болып анимациялар беріп шығып, осылай өздеріңізде жасап алуларыңызға болады. Сәттілік!